Бәріңе сәлем, достар! Мен KZ. Короче, достар, бұл видеода тағы да пиар. Рейн бала, Рейн деген, короче, ФФ-дан қызық видеолар түсіретін бала екен. Короче, жаңа персонажбен, ультиматуммен өте қызық видеолар, достар. Және де бұның ең соңғы видеосына кіріп, "Аман Киевтан келдім" деп жазып кетіңдер. Және, достар, лайктарын басып, бұл балада 151 подписчик, 200 подписчик добить етсеңіздер. Және де бұл балада керемет видеолар шығады, көріп кетсеңіздер де болады. Лайктарыңызды басып, комментарийлеріңізді аямай жазып, соңғы видеоның комментариясына "Аман Киевтен келдім" деп жазып кетіп, лайктарыңызды аямаңыздар, достар. Бұл балада өте керемет видеолар түсіреді. Короче, достар, үш ақ видеомен болды 2815 просмотр, базар жоқ, достар. Бұл балада енді 200 подписчик болған, 200 подписчикке жетсе салсаңыздар, бұл балада да дерс керемет болады, иә. Достар, бұл баланың да бүкіл видеосын көріп кетіңіздер. Үш видеосында Free Fire'дан аккаунтымды көрсетемін деген сияқты өте керемет видеолар. Қараңыздар, әр видеосы 800, 500, 600 деген. Короче, достар, бұл бала өте топ видеолар түсіреді екен Free Fire'дан. Әсіресе Free Fire'ға кімге ұнайды подписчиктерім ішінде, сол бала, осы Рейн деген Free Fire'дан түсіретін қазақ баласы. Короче, 200 подписчикке осы баланы добить етсаңыздар және де лайктарыңызды басып, соңғы осы видеосына, жаңа персонаж ультиматум деген видеосына "Аман Киевтан келдім" деп комментариясын жазып кетіңдер. Ал енді, достар, сіздердің видеоны ұнаса, лайктарыңды басып, комментарияға тағы да кімге пиар жасайын жазып кетіңдер. Және мен Аман келеді. Видеоны ұнаса, лайктарыңды басыңдар, тіркеліңдер. Қош, сау болыңдар.